Келестіктер корпоратив құрып, ауыл аманаты пилоттық жобасымен кәсіп ашып жатыр. Келес ауданының тұрғындарына есепті кездесуге келген Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды жергілікті диқандармен жүздесті. Өңір басшысы Қошқарата ауылдық округі 1 мамыр елді мекені Әбдеев Бақытжан жайылым кешенінде болды. Мұнда ерте пісетін көкөніс дақылдары өсіріледі. Ауыл аманаты пилоттық жобасымен суммасы 8 миллион теңге қаржы алынған кәсіпорын басшысы 15 адамды жұмыспен қамтып, жылына 10 тонна көкөніс өндіру жоспарлап отыр. Келес ауданынан бұл жоба 4 ауылдық округтері еніп отыр. Ауданда 114 жоба бойынша құжаттар мақұлданып, 52 жобаға 258 миллион теңге несие берілді. Жұмыс барысында Дархан Сатыбалды Келес ауданы Абай ауылындағы Дармен Клиникс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі медициналық орталығында болды. Құрылысы енді аяқталған мекеме 75 білікті маман жұмыс істейтін болады. Жекеменшік аурухана өз қаражаты есебінен салынған. Клиника құрылысы мен медициналық құрал жабдықтарымен қамтылғауға 190 миллион теңге және де даму кәсіпкерлікті дамыту қорынан 204 миллион теңге қаржы қаражаты жұмсалған.